Так, все, мына сайттан шығамыз, все, болды, барлық затты өшіреміз, все нормально. Все, енді мен далаға шығып жұмыс істейін, әйтпесем болмай кетті уже дейтін бар ғой. О, все, матигамды, өзімнің ең сүйкімді матигамды алайын, және де алманы алып алайын, өйткені қарным ашып кетті, мен все, жеп алайын. Так, все, далаға шығайық. Ой, дала дейтін дерс көп тұр ғой, кәдімгі дейтін, ема, все жақта жылқылар жүр да, все, кеттім, өзім жұмысымды жасай берейін, мен дейтін бар ғой. О, сәлем, Шайзи, қалың қалай? Шүкір, шүкір, жақсы, өзің қалайсың? Жақсы ғой, сен дейтін біздің ауылға големдер келіпті ғой, көрдің бе? Көрдің бе деген анау големдер ма? Иә, дәл солар ғой. Иә, иә, көрдім, базар, не? Житель, ана кім алып келіп жүр, ана 4 житель, то есть 4 голем не алып келіп жүр олар? Бір біздің ауылға бір големнің өзі жетеді ғой. Мен білмеймін ғой енді, өзінен сұраса, бізден қорыққан шығар, енді білмеймін ғой енді, өзінен сұрап көрсе барып. Давай сұрармын, сұрармын, достар. Бәріңе сәлем, достар, қалдарың қалай? Сендер ме бүгін мен Шайзи, мен жаңа видеома қош келдіңдер. Достар, ойлаңдаршы, яғни біздің ауылға 4 голем келген, ойлаңдаршы, яғни біздің ауылды қорғауға әрине, достар. Енді бүгін біз не істейтінімізді білесіңдер, достар. Енді солардан қазір сұрайтын боламыз. Неғып төртеу болып келген, ойлаңдаршы, достар. Яғни біздің ауылдағы, лаборатория, в общем, достар, бір житель, яғни төрт, яғни голем алып келіпті біздің ауылға дейтін қуамын. О, сәлем, житель. Сәлем. Сәлем дегенде ше, не ма, қалайсың негізі? Шүкір, шүкір, жақсы, өзің қалайсың? Мен жақсы ғой. А чё мына жаққа сен бізге бір голем, сен ал, кстати, сен бананаларды алып келген? Иә, әрине мен ғой, а чё, көрінбей тұр ма не? Жоқ, көрініп тұр. Короче, түсіндіңдерші. Яғни, менде бір сұрақ бар еді, сен, а чё бізге бір ақ житель жетеді, то есть бір ақ голем жетеді ғой біздің ауылға. Сен неге 4 големді алып келдің біздің ауылға? Соны түсінбедім мен. Ой, Шайзи, қуа бермеші, алдына білесің ғой, біз изумрудтан завод аштық. Енді бізде изумруд дегендер көп. Мені басқа қаладан осы 4 изумруд алып, то есть 4 голем алып келдім, иә. Енді, көп болған жақсы ғой дегенмен ше, бізді жақсы қорғайды деген сияқты. Иә, иә, жақсы қорғайды, бірақ олар қайда тұрады, білмейсің ба? Бұлар далада тұра береді, ха-ха-ха-ха. Ха, иә, давай. Жында, төрт далада тұра береді деген несі? Достар, короче, өздерің көрген шығарсыздар, 4 житель, ойлаңдаршы, тупой ма, бірдеңе, 4 житель. Мақсар, қазір өзімнің жұмысыма кірісе берейін, сұрау. Мақсар, бізге олар дымдамай ақ қойсын. Ал, кстати, алдыңғы видеоға көп лайк жинап қойсыздар, үлкен рахметімді айтамын сендерге. Все, өзіміздің жұмысымызды жасай берейік, мына жерден все, кеттік ал. Аха, ой, мынау басылып кетті ғой, чё-то, сен мынаны алмай ақ қой, не? Шайзи, Шайзи, қалайсың? Қалайсың дегенде, қазір ғана амандасып едік қой ана жерде. Ой, короче, Шайзи, сендер ана артындағы големдерді көріп тұрсың ба? О, иә, иә, көріп тұрмын. Тупой болмаса, баяғыдан бері көріп тұрмын. Кстати, маған мешать етпе, мен мына жерде жұмыс істеп отырмын, ше, соны, иә, сен мешать етпесең жақсы болады дейді. Негізі, ана големдерден алып кетші әрі қарай. Маған қазір көмектің вообще қажеті жоқ. Сен барып, лучше басқаларға көмектес, иә. Ой, короче, көмектес дегенде, сенің көмегің керек маған дейтін. Менің саған көмегім керек, не көмегім керек саған? Ой, короче, түсінесіз, Шайзи, яғни ойлашы, яғни енді олардың тұратын жері жоқ, енді не істерімізді білмейміз, яғни енді сол үшін саған келіп тұрмын, тек қана сен ғана саласың ғой, яғни үй деген сияқты. Сенің айтуың бойынша, то есть айтқың келгені бойынша, сонда мен оларға үй соғып беруім керек па? Иә. Қалай? Қумаш емес. Қалай соғам мен бұларға? Қумаш соқпаймын мен дейтін үйді. Ой, өтініш, өтініш, соғып бере қойшы, бір жылан бар. Ой, бір жылан бар деп қойды ғой. Сендерге үй керек па, е? Иә, бізге үй керек. Ай, ма. Сендер далада жата берсеңдер болмай ма не? Сонда далада жата берсеңдер бірдеңе болып қала ма? Ой, жаңбыр жауып кетті не? Жоқ, болмайды. Біз үйдің ішінде тұруымыз қажет. Давай, в общем, бар ғой. Мақұл, мақұл, сап беремін. Жаңбыр да жауып кеткенше нервыма тиіп. Достар, ойлаңдаршы, яғни олар менен енді үй соғуды сұрап жатыр енді. Өйткені олардың үйі жоқ. Ай, блин, мақұл, қазір бірінші жаңбыр қойсын, сосын мен дейтін қайтадан, в общем, сөйлесеміз, сосын. И достар, короче, яғни мен қайтадан видеоны қостым. И қазір мен яғни жительдерге қай жерге үй соғып берейін, то есть големдерге қай жерге соғайын деп ойландым. И мен достар осы жерге, яғни мен ойлаңдаршы, големдерге үй соғып беремін достар. А қылып кәдімгі әдемі қылып мен сіздерге, яғни големдерге осы жерге үй соғып беремін деп шештім. Енді достар, менің ойымша бұл өте керемет шығады деп ойлаймын. Әрине, егер сендерге де ұнайтын болса, сендер жазып кетіңдер. Онда біз қазір жаймен соғуды бастайтын боламыз, яғни өзіміздің үйімізді. Иә, былайынан енді асын, яғни осындай изумрудпен қылып шығатын боламыз, иә. И все, барлық әдемі шығып жатыр ғой. Че там, қалай ойлайсыңдар? Жақсы ойлаймын саған. Эхе, сендерге. Короче, достар, яғни біз почти, артымнан жүрмеңдер, болды, соғып береме. Болды дедік қой, не болды сонша артымнан жүріп. Короче, мына артымнан жүріп қоймайды, соқ, соқ, анау, мынау деп. Короче, мен қараңдар, уже үйдің жартысын соғып болдым. Былайынан енді тек қана мына жерлері ғана қалды. Ну, азғантай ғана, яғни былайынан жауып таста. Ой, я қашсаңдар, соғайық та үйде нормально дұрыстап. Немене артынан жүре бересіңдер сендер? Сен қашып кеткің келіп тұр ма? Тәуба тұр ма, қашты кеп. Достар, короче, сендер жазыңдаршы комментарийға, мынандай големдерге не дейсіңдер? Мені қорғап жатқан жоқ, тупо мені дейтін итеріп жүр. Қуама, бірдеңе барыңдаршы, болды, барыңдаршы, итермеңдерші мен. Достар, қазір мына жерде азғынай қараңдар, все. Менде 2 блок қалды, оны мен дейтін өзімнің үйіме қоя салайын. Артынан жүрмеңдер, сыймайсыңдар по-любому, сындырмаңдар менің үйімді. Все, қазір ана екеуін қойып тастайын. О, менде алмаз, да, менде алмаздар бар ма, не? Не істеп тұрсыңдар сендер? Короче, достар, қазір енді оларға үй соғып бердім, қазір көрейік енді дейтін, қазір үйдің ішін, енді бұның үйдің ішін кәдімгідей әдемі қылу керек. Я сұрам. Все, мен сендерге, короче, үйлерін соғып болдым. Давай мен шығамын, кеттім мұнда, давай ма? Бол, тез шық үйден. Ой, сендер, дұрыстап сөйлеңдерші, қалай шық үйден деп жатсыздар, мен вообще түсінген жоқпын сендерге. Сенің өлгің келіп тұр ма? Түсінбедім мен дейтін, сен мынаны өлгісі келіп тұр ғой деймін, а? Жоқ, өлтірмей ақ қойыңдар, мен өзім шығып кете салайын. Чего, мыналар сәл пәл біртүрлі емес пе? Мені, мен оларға үй соғып бердім, еще мені өлтіргілері келе ма аналар? Мыналар, чего вообще? Мақұл достар, жай ғана әзілдеп жатқан шығар, достар, мақұл түсінейік, жай ғана түсінейік деп қабылдаймыз, достар. Өйткені големді білесіңдер, достар, олар вообще адамдарға зиян келтірмейді негізі, достар. Мен білмеймін, мен мыналар төртеуі қалай ішіне кіріп кетті вообще, мынаған қалай сиіп кетті. Мен вообще мыналар әрі бері жүр ғой, ә? Мыналар. Мақұл, достар. Қазір онда біз дейтін, қазір далаға үйге кіріп, біз дейтін өзіміздің яғни заттарымызды орнына қойып, мен жата тұрайын азғантай, иә. Короче, тыңдаңдар, яғни големдер. Біз голем емеспіз бе? Я, голембіз. Короче, голем болсақ, енді бүйте керек. Бұл ауылдың барлығын башысын шығарып жіберу керек. Өйткені білесіңдер ма, жительдер уже біздің нервымызға тиді. Яғни шын айтсам да уже, шын айтсам уже оларды өлтіргім келіп тұр. Өйткені бұл ауылды мен жек көремін, және оларды қорғағым келмейді. Біз жеке адамбыз, сол үшін ха-ха-ха, бұл ауылдың енді башысын шығаратын боламыз. Ха-ха. Так, достар, ойлаңдаршы, яғни мен өзіме, яғни баяғы кім дейтін лабораториядағы кім білесіңдер ма, яғни житель маған мынандай заттар берді. Қараңдаршы, алмазный нагрудник, алмазный меч, еще маған алмаз яблоко берді. Достар, ойлаңдаршы, яғни енді ол дейтін өздерің білесіңдер, мынандай темірлермен жұмыс жасайды, ол дейтін өте бай, достар, енді маған осындай сыйлықтар берді, яғни оған үй соғып бергенім үшін. Чего? Бері шық деймін ба? Кім мына мені шақырып жатқан вообще? Мен вообще түсінген жоқпын. Ұрып жатқан несі? Ешақпас. Жынды ма? Ұрған несі мына? Біз сендерді өлтіреміз, ха-ха. Қалай? Чего? Сонда бізге големдер бізге шабуыл жасайын деп тұр ма? Чего? Мыналар мықты шығар вообще. Қазір мен оларды алып алайын, сэр. Бұл қалай вообще түсінген жоқпын мен, сэр. Чего, сэр, мақұл. Достар, олар мені өлтіргісі келіп тұр, онда мен де оларға қарсы шығуым керек, сэр. Өйткені мен бұл ауылды қорғауым керек вообще. Все, қаштық, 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 қаштық. Мыналар дейді, ұрма, ұрма, болды, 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 болды. Мынау мен, достар, мен мынау прикол салып тұрмын десем, мынау мен натуру өлтіріп жатыр ма анау? Ема, ойбай, мә саған, мә, все, өлді, сэр. Все, кеттік. Басқалары қайда бұлардың? Достар, мен оларды жақсы мындай үй соғып берсем, достар, ойлаңдаршы, олар мені, достар, өлтіргілері келіп жүр ғой, достар, ойлаңдаршы, ема, баяғыдан бері ойлаймын, неғып маған тиісіп жүр, неғып мені итеріп жүр деп қоямын, достар. Әрі бері ше, типа, өтпейсің деген сияқты, мына өйтіп жүр десем, бұлар сонда, достар, мені жаман көреді екен ғой, да? Все, все, все. Мәссаған, все, қаштық, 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 қаштық. Ема, достар, мен вообще мынандайды күткен жоқпын, достар. Тем более големдерден, достар, өйткені, достар, големдер всегда адамдарды қорғайтын негізі. Мә саған, все, өлді, тағы екеуі қалды ма? Так, ана жерде біреу өлтір. Ей, ойбай, ойбай, ұрма, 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 ұрма. Братан, сендер прикол ұстап, мақұл, мә сендерге онда. Мә, все, өлтірдім, достар. Мыналар дейтін тупой ма, бірдеңке ғой, адамға жабылып жатқанынша. Кәне, анау біреу қайда? Тағы біреу қалды. Тағы біреу қалды, тағы біреу қалды. А, міне тұр екен ғой. Көздерін қараңдаршы, маған вообще ұнамайды, достар. Мына ұзын ананы босқа салдым ба мені? Сонда сен, ойбай, мә сендерге, мә сендерге. У, достар, все, достар. Ема, достар, мыналарды, достар, мен әлі түсінген жоқпын, что, яғни бізге, яғни големдер шабуыл жасады, достар. Ойлаңдар, какой-то мен ойлаймын, білмеймін, достар, бұлардан не үшін олардың бізге шабуыл жасағанын да білмеймін, достар, бірақ бізге шабуыл жасады, достар. Қысқасы, достар, мен білмеймін, достар, сендер жазып кетіңдер, не үшін, достар, бізге, яғни ойлаңдаршы, олар көмектесіп, анау мынау істесем, олар маған, достар, яғни мені өлтіргісі келді, достар. Осымен, достар, бүгін видео бүгін қызық болды ма, ол жағын білмеймін, өйткені, достар, бүгін менің ойымша, бүгінгі видео қызық болды, достар, өйткені біз големдер үй соғып бердік, олар бізге, достар, ойлаңдаршы, бізге, яғни қырылды, мені өлтіргісі келді, қысқасын айтқанда. Достар, егер сендерге видео ұнаған болса, лайк басып ұнатуды ұмытпаңыздар. Сендермен болған бүгін мен Шайзи, лайк басып ұнатуды ұмытпаңыздар. Ендеше, салыңыздар, иә.